Қоғамдық кеңестің мүшелерін анықтау қойылымға айналды ма? Осындай күдікті сұрақ туындаған тыңдау сәрсенбінің сәтінде таңнан кешке дейін жалғасты. Шымкент қаласындағы қоғамдық кеңестің мүшелерін анықтау қаншалықты әділ өтеді? Бұл уақыттың еншісінде. Дегенмен бүгін ғана президент жолдауда қоғамдық кеңестің аясын кеңейтіп, жұмыс жоспарын түбегейлі өзгертуді атап өтті. Қасым Жомарт Кемелұлы айтқан ашықтық тыңдауда байқалды ма? Әріптесіме құлақтырып көрейік. Дәл қазір Әл-Фараби кітапханасында Шымкент қаласы қоғамдық кеңесі мүшелігіне үміткерлермен әңгімелесу өтіп жатыр. Жалпы саны 69 азаматтан өтінім келіп түскен, олардың арасында қоғам қайраткерлері, еңбегі елеулі азаматтар мен жастар бар. Жұмысшы топтың қойып жатқан сұрағы жеңіл желпі. Мәселен, әлеуметтік желіде барсыз ба? Инстаграм парақшаңыздың оқырманы қанша? Жоғарғы біліміңіз қандай? Қоғамдық кеңеске мүше болсаңыз, не істейсіз деген сияқты. Жұмысшы топтың кейбірі өңірімізге еңбек еткен елеулі азаматтардың жүріп өткен жолын, атақ даңқын білмейтінін байқатты. Жұмысшы топ мұндай біліммен қоғамдық кеңестің мүшелерін қалай анықтамақ? Үміткерлердің арасында күдікпен келгендер де бар. Айтуларынша, қоғамдық кеңес мүшелерінің тізімі алдын ала белгілі болып бекітіліп қойған деседі. Расында қоғамдық кеңеске мүшелердің тағдыры шешіліп қойған болса, онда бұл әңгімелесу спектакль болғаны ма? Әу баста төбеден шешіліп қойған болса, не керегі бар еді өзгенің уақытын ұрлаудың? Қоғамдық кеңестің мүшелері тіпті төрағасы анықталып қойған деген ел аузында қауесет есіп жүр. Ал шындығында шешім қабылданып, алдағы уақыттың сессиясында жариялануы керек. Бұл мәслихат хатшысының құлағына алтын сырға. Бүгін президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев жолдауда халық пен биліктің арасын байланыстыратын ашықтықты айтты. Қоғамдық кеңеске тоқталды. Шымкент қаласында қоғамдық кеңестің мүшелері алдын ала белгілі болып қойған болса, онда президентіміздің айтып жатқан ашықтығының ауылы алсау. Кеше естіген ақпаратым бойынша қаланың әкімі осының тізімін беріп ұсыну қойып жібересің. Оны кеше ақпарат жазып жібергем. Сөйтіп мен естіген құлақта жазып жоқ. Құлақ есті. Тізім беріп қойып, соларға нөтес, сен өтпейсің, далбасыла бізді. Мен өтпейді білем. Қайтейін. Келесі шағымыз. Обал, жандармашысыңдар, жандармашы.